Елімізде 1-ші шілдеден бастап, тіркеу емтихан қабылды бөліністер жойылады. Бұл қызметті азаматтарға арналған үкімет атқаратын болады. Қазір мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында көрікті тіркеу құжаттандыру жұмыстарын мемлекеттік корпорация мамандары мен полиция қызметкерлері бірге жасайды. Бұдан былай тексеру амалдары онлайн режимде жүргізілмек. Яғни ішкі істер қызметкерлері тұрғындармен мүлде кездеспейді. Ал осы бөліністерде жұмыс істеп жатқан мамандар өзге қызмет түрлеріне ауыстырылады. Бұның залал тұстары болмайды. Ең керісінше бұл халықтың, яғни ертең күні қарапайым тұрғындардың мемлекеттік қызметті оңтайлы сәтті алуына септігін тигізеді. Екіншіден, мынау біздің ішкі істер саласында өздеріңіз білесіздер, көптеген әңгіме бар. Мына сыбайлас жемқорлық, бармақ бастылық, көз қыстылық деген міне осы әрекеттердің түбіріне, жаңағы тамырына балта шабады.